Армысыздар, құрметті барша мәдениет мекеме басшылары, барша мәдениет үйі директорлары және де осы мәдениет саласында қызмет етіп жатқан барша әріптестер, келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Биыл осы 2020 жылы бүкіл қазақ елінде, бүкіл әлемде карантин жарияланып, барша мәдениет мекемелері карантинге қарамастан өз жұмыстарымызды ойдағылай атқардық деген ойдамын. Сондықтан да енді осы жылды қорытындылай келе, баршаңызды әр аудан қаладағы мәдениет мекемелері мен қызметкерлерге арнайы дайындалған біздің мынандай әдемі статуэткамен және Түркістан облысы мәдениет басқармасының басшысы Әзімхан Серікұлы атынан арнайы дипломды табыстайтын боламыз. Ендеше номинация иегерлерін марапаттауды бастауға рұқсат етіңіздер. Жыл әншісі 2020 Омаров Бақберген, Шардара ауданы мәдениет үйінің әншісі, аудандық облыстық байқаулардың жеңімпазы. Жыл әдіскері 2020 Түкенова Гаухар Сабыржанқызы, Сайрам аудандық мәдениет үйінің әдіскері, мәдениет үйі қызметкерлерінің және ауданның жас өнерпақтарының облыстық іс-шараларға қатысуын жіті қадағалайды. Жыл шайыры 2020 Кентау қалалық мәдениет сарайының қызметкері Жоланов Сайлаухан, Ақпанда адасқан қыз поэмасының және Кие қонған бұл шаһар, Көрікті Кентау, Асқақта асыл арманым өлеңдерінің авторы. Карантин кезінде халыққа рухани демеу беретін шығармалары жарыққа шықты. Ұлт рухын ұйытқан зиялы өлке, саған келер кімде-кім зиян көрсе, алыптардың сүйегін төске басып, ғарып жанның қайғысын тиярлезде. Ертеде керуен көшкен базарында, тайдың еті қайнаған қазанында, үсті мешіт астында қылу еті, екі дүние өлшемі назарыңда. Ақ киізге көтерген Абылайды, Түркістанды қай пенде танымайды, төсіндегі тіл бітсе қара тасқа тарих толғар, адамзат ары жайлы. Қылыш теткен Сұлтанбек ғұмырының, құрыш теткен Бекзаттың жұдырығын, кіл мықтылар күн кешкен яссы шаһар, тектілігі тым асқақ тұғырының. Азан айтып таң атар күнің батып, иманыңа қондырар ғұмыр бақыт, шын тілесе Тәңірі Түркістанда қысырақты жібереді, құлындатып, қасиетті ұрыққа қанған дала. Тіл бітірген 5 күндік жалғанғада, құдыреттің киесі бас идірген, тізе бүгіп көрмеген қандарға да. Даналығын дарытып құлшынғанға, жұдырықтай тиетін жұлқынғанға, жер мен көктің арасын үндестіріп, жанға сарай етіп тау, ғұрпыңды Алла. Жыл мұрасы 2020 Сарағаш ауданы Естемқұлов Нуриддин Әшірұлы, қазіргі таңда Саялы Сарағаш этнофольклорлық ансамблінің сүйемелдеушісі, Түркістан ойын-сауық отауының көркемдік жетекшісі, облыстық өз ісінің маманы байқауының жүлдегері. Сарағаш ауданы өнерпаздарын іс-шараларға дайындап, өнер көрсетуіне жетекшілік етеді. Жыл толқыны 2020 Ордабасы аудандық мәдениет үйі жанынан құрылған Жас толқын жасөспірімдер театры. Жетекшісі Баймаханова Перизат Өмірханқызы. Жыл жыршысы 2020 Бөріханов Абылай Асқарұлы. Келес аудандық мәдениет саласында 30 жылдан бері еңбек етіп, дәстүрлі ән, жыршылық, термешілік өнерді жас ұрпақ бойына сіңіріп жүрген Абылай Бөріханов өз ісінің маманы. Ұрпақтан ұрпаққа мирас болып келген ұлттық дәстүр мен құндылықтардың жанашыры мен насихаттаушысы. Жыл директоры 2020 Түлкібас аудандық мәдениет үйінің директоры Үсенова Айнұр Абжалқызы өз ұжымының облыстық іс-шараларға белсене қатысуына жоғары деңгейде атсалысады. Жыл басшысы 2020 Созақ аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Балаубекова Нұрғайша Махмұтқызы. Тиянақты жұмыс арқасында ауданның мәдениет үйі жыл бойы өтіп жатқан барша іс-шараларға
белсене қатысып, байқаулардан жүлделі орындарға ие болды. Жыл оркестрі 2020 Жетісай ауданы Жетісай сазы халықтық ұлт аспаптар оркестрі. Көркемдік жетекшісі Бөрі Иса. Жыл хореографы 2020 Төле Би ауданы Тарланов Мұрат Түймеалиұлы. Жетекшілік ететін көркем би тобы 2003 жылы құрылған. Топ үлкен, орта, кіші буынға бөлінеді. Осы жылдар аралығында облыстық республикалық халықаралық байқаулардың жеңімпазы атанды. Жыл халық театры 2020 Сайрам аудандық қазақ халық театры онлайн форматта 6 бірдей қойылым қойды. Тленшинаның қызыл террор қойылымы, Алтаевтың дала көкжалы сахналық қойылымы, Әл-Фараби тарихи қойылымы, Бала Абай, Дара Абай, Дана Абай музыкалық қойылымы, Құрманбек сахналық қойылымы, Қош келдің жаңа жыл сахналық қойылымдары. Жыл би ұжымы 2020 Қазығұрт ауданы Балауса би тобы. Көркемдік жетекшісі Оразова Гүлнара Әріпқызы. Балауса би тобы облыстық республикалық халықаралық байқаулардың жеңімпазы. Мәдениет жанашыры 2020 Арыс қаласы мәдениет үйінің директор орынбасары. Жыл бойы өткізілетін мәдени іс-шаралардың ұйытқысы, сценаристі, жас өнерпаздар жанашыры. Жыл композиторы 2020 Отырар аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі бастығы Құттыбай Сағынтай Тәттібайұлы. Композитордың Құт мекен отыра, Шәуілдір вальсі, Шиелім менің, Өнер құсы, Әкеме, Қыз сағынышы, Шіркін дәурен және Мәңгілік ел, Сарбаздар әні, Біз біргеміз әндері тыңдарман қауымның ықыласына бөленді. Жыл жаңалығы 2020 Мақтарал аудандық мәдениет үйі барлық іс-шараларға белсене қатысып, әлеуметтік желіде іс-шараларын барынша айқын, жаңаша бағытта көрсете білді. Жыл серпіні 2020 Бәйдібек аудандық мәдениет үйі. Бір бас жүлде, бір бірінші орын, бір екінші орын, 2 арнайы жүлде. Жаңа бағыттағы музыкалық стильде шығармашылық ұжымдар пайда болды. Жыл жемісі 2020 Түркістан қалалық мәдениет үйі. 3 бас жүлде, 1 бірінші орын, 1 екінші орын, 4 арнайы жүлде. Марапат иелерін шын жүректен құттықтаймыз.